О, мадам, сізбен танысуға бола ма? Иә. Атыңыз кім болады? Менің атым Қолтықшаш. Өзіңіздің атыңызды таныстыра өтіңіз. Менің атым Майгүл. Қыздардың атын қойып қойған мамам. Ничего. Мен сізбен танысатын едім, бірақ сіздің үстіңізден жаман иіс шығып тұрған секілді. А? Қандай иіс? А, бұл ма? Және мен ше туалетке кіріп шыққан едім. Ничего. Осындай ше сасық кезде не қолданатынын білесің ба? Сіздер білмейсіздер ма? Міне, осыны қолданады. Ананы істедім. Ананы да істедім. Ей, ұйықтай берсем болатын шығар. Е, Жанел! Е, Жанел! Өте сұлусыз ғой. Жанел! Оф, бұл да бір адам жұмыс жасап жатқан кезде кедергі бола салады ше. Қазір барам. Мынау қағы кетті. Е, Жанел! Е, Жанел! Ешкім естіп қойған жоқ, е? Е, Жанел! Не, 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 не? Менге не істеп аласың? Жұмыс қой. Ой, жұмысыңды істейік. Басым қышып кетті. Ой, Бір ай болды жуынбағаныма ше. Кеттім мен онда. Қазанға су қоймайын ба? Е, тоқташы. Мен сені оған шақырған жоқпын. Кеше ұйықтаймын да 12-де ояншы. Е, сөйтіп барып ше, ағай шақырғаннан кейін тез келмейсің ба? Айқайлата бердім. Давай. Давай, 12-де оят. Кеттім. Е, оят, е. Может, мен Сорри. Қақа келдім мен. Е, Жанел! Е, Жанел! Айбай. Е, Жанел деймін. Е, Жанел несе? Сен бар емес па? Ұзын! О, сен ұзақ ұйықтадың ғой, білесің ба? Сен кімсің, е? Е, сен әлі ұйқыңды ашпай қоймашы. Е, жаурап тұр еді ғой, не қылып шашсың? Балдан кел. Кеңгене құй жіберейін. Енді шашың таяқ жесең, түсіндің ба? Құй жібер, құй жіберейін. Борат. Құй. Құй, құй. Құйсай маған да. Құйып отыр ғой. Ей, не, неге ішіп жатсыңдар? Е, мынау сенікі ма не? Иә, менің суым ғой. Су ма? Е, сіздік деп ойлап тұрсам. Ей, сен, бергеші. Не болды? Мынаны же. Қорқып кеткенім ше, түсім екен ғой. Сағат 4. Сағат әлі ерте екен ғой. Сәл ұйықтай тұрайыншы. Мен неғып күліп тұрмын? Мә, мына күн не болып кетті? Мынадай. Кейін далаға шықпасам болмайды. Ау. Ей, неғып жылап жатырсың? Қойсам ғой мені. Тиісіп алып енді қайтадан күліп тұрсың, не қылдым? Қыршар, мен саған тиіскен жоқпын ғой. Енді алып түс қалды ғой. Е, такси. Ана қыздың ше, артына ақырыншы. Болды, болды, қазір барамыз. Ә, сен не болған сен түріңе? Е, қара ойнап тұрған жоқпын. Е, не істеп тұрсың? Е, сен ана видео түсіріп жатырсың ба? Камера, кән камера? Ей, ойнап тұрған жоқпын деймін, ойнап тұрған Е, жоқ. білемін, білемін ғой мен. Мен андай өтірік білмеген сияқты қойын да. Хм, О, мырза, қаяққа барасыз? Е, камера жоқ. Е, қаяқта? Ой, бе. Е, айтсай, қаяқта енді, мен білмей қояйын да. Мен бұларды білемін. Бір жерде камера тұр. Қаяқта екен ол, е? А? Осы жерде бір тұр, бір жерде. Ей, қатын, не деп менің миымды ашып тұрсың, ей? Үйге барғанда көрсем мен саған, е-мое. Не дей бересің сен? Қазір тұра тұршы. Ей, не істеп тұрсың сен, ей? Ештеңе, ағай. Е, бір жақтан қатын, бір жақтан сен күле берме. Ай, не болып кеттің мына? Мынаңыз, мынаңыз. Еще тағы келеді. Бос, бос. Рахмет. Оя тұршы. Не болып кеттің? Болыңыз, болыңыз, мынаны бүкіл. Ей, бош. Күте тұрсай. А, шөлдеп кеттің ғой. Е, сен кеше қыстың ғой. Мынаны бере салшы. Е, ой. Сен адамдай жұмысқа асықтың кезде. Е, сен бош мыңғыла берме. Болмай, күтіңдерші, бос тұрам, тұрам, өзім білем. Е, конкретно түсініп алыңдар, е. Негізгі біздің конкуренттің мақсаты. Е, олай істемей қойыңдар, мынаны қара. Көрдіңдер ма? Е, мына бізге күліп тұр ма? Е, бұл жолы серьезно күліп тұр. Мына бізге де түсіп ғой. Ол да түсінбеген ғой. Е, братишка, не біздің машинаға темекі лақтырып жатсың, е? Әлде біздің машина сыртында қоқыс жәшігі деп жазылып тұр ма? Қай районнан боласыңдар, е? Е, мынаң дерзкий ғой. Е, жігіттер, кетіп багажникке салайық. Давай, давай, ма. Ма, аяғын ұстаңдар, ма. Давай, давай, сал, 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 сал. Е, мына қолың ба сен бізге темекі лақтырған? Біз осы районнанбыз, біліп қой. Тупой, қолымды неғып істеп тұрсың, тупой. Енді сағат 12 болды, отырсай. Басыңдағы сақал. Темекі? Мен сен мамаға айтам, сен темекі шегіп жүрген. Бірақ бар емес пе? Өзіңе әдемі жарастыршы. Сонда барлық шын болды ма, не? Шу.